Ал еліміздің Астана күніне орай ашық аспан астында Гүл Астана фестивалі өтті. Еліміздің түкпір-түкпірінен қатысушылар келіп, тәжірибе алмасты. Елордалық тұрғындар мен қонақтар фестиваль аясындағы байқауларға қатысып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Гүлденген алаңға әріптесім Нұрлан Әбдікәрімде барған болатын, бірге көрейік. Елордадағы экспо алаңы гүлдер қалашығына айналып кеткенде өткені айнала толған, жайқалған гүлдер. Мұндағы азаматтардың да көңіл-күйі ерекше, бірі билеп, бірі ән айтып, енді бірі түрлі жарыстарға қатысып жатыр. Иә, мұнда әлемдегі ең ерекше гүлдердің де көрмесі ұйымдастырылған, айта кетейік, фестиваль елімізде алғаш рет өтіп отыр. Мақсат экологияны ластамауға, табиғатты аялауға және тазалықты сақтауға шақыру. Экологияға көңіл бөлу тұрмыстық қалдықтарды кезгелген жерде қалдырмаудан басталады. Оларды тастау үшін қазір арнайы орындар бар. Ал ондағы қалдықтар қайта өңделеді. Осы процесті көрсету үшін Данияр Бакимов өз жобасын фестивальге ұсынған. Біз адамдарға заттарды қайта өңдеуге болатынын көрсеткіміз келеді және ол ерекше әрекетпен жасалады. Мәселен, мында қақпақты саласыз, кейін велосипед тебесіз. Ол қақпақты ұсақ бөлшектерге бөледі, кейін оны ерітіп түрлі формаларға салуға болады. Осылай оларға екінші өмір сыйлаймыз. Айналаны көгалдандыруда шараның басты бағыттарының бірі. Осының аясында флористер киіз үйлерді және фото аймақтарды безендіріп сайысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, тұрғындардың фото аймақта түскен қай суреті желіде көп қолдау табады, сол сурет иесіне Біріккен Араб Әмірлігіне жолдама беріледі. Бұл гүлдер мерекесіндегі ең бағалы сыйлық. Біздің басты мақсатымыз осы фестивальге елдің барлығы бейімделіп, жыл сайын осындай әдемі гүл жасылдандыру экология проблемаларын қозғайтын фестиваль өткізу. Сондай-ақ Гүл Астана тақырыбындағы суретшілер байқауының да бүгін қорытындысы жарияланды. Бас аяғы 62 суретшінің 80-нен астам жұмыстары онлайн іріктеуден өткен. Бүгінгі ақтық сында 15 сурет арнайы номинациялармен марапатталды. Нұрлан Әбдікәрім, Аян Сәрсенбаев, хабар.